Nur Otan Halktık Demokratiyalık Partiyası'nın saylovaldı tuğurnaması negizinde tuğurnamanı jüzege asırudun aymaktık josparı jasakталып, Sayasi Kengeş Bürosunda bekitildi. Saylovaldı tuğurnamanı jüzege asırudun alğaşkı jılının qorutındılары partiyanın oblıstık filialının konferensiyasında partiyanın Sayasi Kengeş Bürosunun müşesi Bilim және ғылым министрі Бақытжан Тұрсынұлы Жұмағұловтың қатысуымен қаралды. 2012 жылы бюро филиалдың партиялық бақылау комиссиясының мәслихаттағы депутаттық фракциялардың отырыстары, партиялық тәлімгерлердің жұмыс кеңестері өткізіліп, онда жергілікті атқарушы органдар басшыларының партия тұғырнамасын іске асыру барысы туралы есептері тыңдалды. Сайлауалды тұғырнаманың жүзеге асуына ықпал етуші күш Бұл мәслихаттардағы Нұр Отан партиясы депутаттық фракцияларының белсенді жұмысы. Депутаттық фракция мүшелері мен парламент депутаттары арасында тығыз байланыс орнатылған және олардың жұмыс сапарларында кездесулер ұйымдастырылып, республикалық деңгейде шешуді қажет ететін сайлауалды тұғырнама мәселелері талқыланып отырады. Ағымдағы жылдың 11-28 наурызы аралығында Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы сайлауалды тұғырнамасы ережелерін жүзеге асыру барысы туралы Мәслихат депутаттарының сайлаушыларымен есеп беру жиналыстарын өткізу жоспарланып отыр. Мұндай есеп берулер тұрақты түрде өткізіліп келеді. Құрылған партиялық тәлімгерлер институты парламент депутаттары мен жергілікті жерлерде барлық деңгейдегі мәслихаттар депутаттарының бірлесе жұмыстануына мүмкіндік тудырып, тұғырнаманы сапалы жүзеге асырудың тетігі болып отыр. Бұл механизм нақты жұмыс істеуде. Жоғарыда атап көрсетілген іс-шаралар сайлауалды тұғырнаманы іске асырудың аймақтық жоспарының негізгі көрсеткіштерін орындауға ықпал етті. Атап айтқанда, шағын және орта кәсіпкерлік саласында өндірілген өнімдер, орындалған жұмыстар мен қызметтер көлемі 2011 жылғы 292 миллиард теңгеден 2012 жылы 305 миллиард теңгеге дейін өсті. Ауылда кәсіпкерлікті дамыту бағытында 3,2 миллиард теңгеге 1500 шағын несие берілді. 1,5 мыңнан аса адам өз ішін ашуға мүмкіндік алды. 2011 жылмен салыстырғанда тіркелген жұмыссыздар саны 15,7% азайды. 13,200 жұмыс орны ашылып, 17,800 адам жұмысқа орналасты. Облыс бойынша 9 білім беру нысаны, оның ішінде 6 мектеп және 3 мектепке дейінгі балалар үйі салынды. Тағы 3 білім беру нысанының құрылысы жүргізілуде. Олар биыл аяқталатын болады. 2012 жылы физика-математикалық бағыттағы Назарбаев зияткерлік мектебінің филиалы іске қосылды. Қазіргі таңда 483 оқушы білім алуда, оның 120-сы интернатта тұрады. Өткен оқу жылында білім сапасы бойынша 3 ауысымда оқитын 2 мектеп болатын, біз бұл проблеманы осы жылы 300 орынды мектеп құрылысымен толық шешетін боламыз. Апатты жағдайдағы 12 мектептің біреуі күрделі жөндеуден өтсе, үшеуі жаңадан салынған мектептердің есебінен жабылды. Бұл жұмыстар алда да өз жалғасын табатын болады. 3 жастан 6 жасқа дейінгі балалардың мектепке дейінгі тәрбиемен қамтылуы 95,3% құрайды. Денсаулық сақтау жүйесін орнықты дамыту, медициналық көмектің қолжетімділігін кеңейту арқылы сайлауалды тұғырнаманың мақсатты индикаторларына қол жеткізуде оңды серпін байқалады. Атап айтқанда, ана өлімі тіркелген жоқ. Нәрестелер өлімі 9,3% азайды. 4 ірі нысан құрылысы жүзеге асырылды. 3 емхана, 1 аурухана. Биыл 3 емхананы іске қосуды және қалалық аурухана құрылысын жалғастыруды жоспарлап отырмыз. 3 дәрігерлік амбулатория күрделі жөнделді және шетел инвесторларының қаржысына дәрігерлік амбулаторияның құрылысы аяқталып, пайдалануға берілді. 2012 жылы барлық қаржыландыру көздері есебінен 244 мың шаршы метр немесе жоспарланған көлемнен 1,2 есеге артық тұрғын үй іске қосылды. Құрметті Серік Нығметұлы, бұл сайлауалды тұғырнама бағыттарының тек бір қатары. Басқа бағыттар бойынша да облыста іс-шаралар жүргізілуде. Алдағы уақытта да Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмаларын партияның сайлауалды тұғырнамасын басшылыққа алып, қоғамдық саяси жағдайдың тұрақтылығына және облыстың серпінді экономикалық дамуына халқымыздың әл-ауқатын арттыруға барлық іс-қимылымызды жұмсаймыз.